Tal tüstü Al-Farabi alanının boyundağı 13 yılın aulasında jas jigitte belgisiz birewler pışaqtap ketti. Jabirlenüşünü dereu okuyga basına kelgen dargerler auruhanaga ketti. Al-Farabi polisiya bölümünün jedel tergeu tobu okuyga oruna kelip kualarda surastırdı. Okuyga boyunca kılmıstık kozgalıp tergeu maldara jürgüzlüde. Tamız ayının 26-sı günü Şemşi Kaldayak batındağı oblıstık filharmoniya nısanından ört çıktı. Okuyga basına 10 şarnaya texnika 80-ge juuq jeke kuramının kizmetkerleri jumıldırıldı. Төтөнчөлүктөр окуу жаттыгу болгонуна карамастан бул хабарламага шынайы ат салышты. Концерт көрүүгө келген 80-ге жуук көрөрмен каупсуз аймакка чыгарылды. Осы мекеме башчылыгы окуу жаттыгууда жиі өткүзүү керектигин айтты. Эвакуация кезинде кемчиликтер аныкталды. Мындай былтыр күндүз өткүзгөнсүздөр, алдыңкы жылда күндүз өткүздүңүздөр. Биылгы окуу жаттыгуу кызметин кешке концерттин аягына болотун ушундай караңгы түнкү жагдайларды көрсөтүп атасыздар. Окуу жаттыгууда эмне дейбиз? Мына барлыктарыңызга рахмет. Мына мекеменин кызматкерлери де ошол жерде бир аз сиздер менен бирге жумуш жасады. Калай болуу керек өрт болгон жагдайда сиздерден үйрөнөтүн нерсеси көп алде де. Төтөнчө жагдайлар департаментинин өкүлдөрү шынайы өрт чыккан жагдайда кошумча көмөккө келетин курулумдун мамандарынын кемчиликтерине токтолду. Единственное то, что из-за отсутствия сотрудников дорожной полиции нарушение техники безопасности. При проведении эвакуации людей это первая задача, но самое непосредственное еще и техника безопасности, соблюдение самим участникам пожара. Ни один сотрудник не выставил оградительных буйков возле машин. А ЦЛ вообще приехал сюда как на свадьбу. Сотрудники сидят в машине. Водители и руководители подразделения касаются, примите к сведению. На данном боевом участке по сценарию должна производиться подпитка водой, гидрант не обнаружен, нету его. Указатель имеется, гидрант отсутствует. Рукавные линии проложили, все, сымитировали все, а гидранта не нашли. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшы құрамы жоспар бойынша алдағы уақытта да басқа да нысандарда оқу жаттығудың жүргізілетінін мәлімдеді. Жасы кәмелетке толмағандардың ісі жөніндегі инспектор Абай саябағында екі жас өспірімді түн ортасында анықтады. Екі жас өспірімнің бірі 17-де, ал екіншісі енді ғана 16-ға толған. Олар жақын аумақтағы бекетке жеткізіліп, жеке бастары туралы мәлімет алынды. Сол жерге ата-аналары шақыртылды. Алдағы уақытта Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 442-бабы 2-тармағы бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, ескерту берілетін болады.